Сәлем, достар! Бұл бізде «Өзінше қыз бен тәртіпті қыз» екінші серия. Ой, қыздарым ұйықтап қалды ма? Жүрші, көріп келейік. Ой, қыздарым, сендер бізді күтіп отырсыңдар ма? Неге ұйықтай бермедіңдер? Жоқ, әке, сізді күтіп отырғанбыз. А, қызым, сабағыңды оқып болдың ба? Той, Аружан, сен әлі тренд билеп жатырсың ба? Болды, телефонды көріп көріп қазір көзің ауырады, әпсе 10% болып кетеді. Ал одан да көп көрсем, 0% болады, сосын соқыр шек боласың, түсіндің ба? Той, жарайды. Той, жарайды, мен мынау пижамамды киіп ұйықтайын. Иә, ұйықтаңдар. Так, қызым, сен де ұйықтай ғой, ертең азанда мектепке барасыңдар. Жарайды, мен ұйықтаймын. Қазір мына пижамамды киіп алайын. А, қызым, осы жерде менің пижамам бар ма? А, иә, міне. А, мхм. Қой, мен мына пижамамды киіп алып ұйықтайын. Мә, күшті болды, иә. Сен не мен ұйықтайсың? А, мен қыздарымнан өзімнің пижамамды ұмытып кеттім, қазір әкелейін. Иә, байқа, қыздарды оятып алма. Мхм. Так, ой, әкелдім, енді тез тез киіп алайын, енді ұйықтайын. Ой, азан болып қалды. Мә, көзім ашылмай тұрғанына, барып бет қолымды жуып алайыншы. Ойбой, кеше үй жинауды ұмытып кетіпті ғой қыздарым. Қой, қазір өзім жинап ала салайын. Так, болдым. А, мен кешегі сабақтарымды оқып. Ой, Аружан, кешегі сабақтарын оқыдым ау, божым. Ой, жарайды, мен қазір орындап бере салайыншы. Орындап болған соң, той, орындап болдым, енді өзімнің киімді киіп алайын. Так, болдым. Анашым жуынып жатыр ма или ұйықтап жатыр ма? О, анашым! Ой, қызым, неге ерте тұрып алдың? Сағат әлі 6 ғой. Сендер 8-де, 8-де сабақтарың басталады ғой. Анашым, мен ерте тұрғанды жақсы көремін, сондықтан. Ой, анашым, мен кеше үй жинауды ұмытып кеттім, кешірім сұраймын. Ой, қызым, кешірім сұрамай қой. Қазір сен шашыңды тарап ал, сосын Аружанды өзім оятамын, жүре ма? Жарайды. Ой, қызым, бар, Аружанды оята ғой. Жарайды. Аружан, тұр, түске дейін ұйықтайсың ба? Қазір сабаққа барамыз. Той, ұйықтағым келіп тұр, қойшы. Той, көзіңді аш, түсіндің ба? Мен сенің сабақтарыңды орындап тастадым әрең. Той, жарайды. Қайырлы таң, анашым. Қайырлы таң. Ой, қатты ұйқым келіп кетті ғой. Ой, тамақ ішіп алып, мен жұмыс. А, бүгін маған демалыс екен ғой. Так, қыздарым, сен мектепке киетін киімдерің бар ма? Білмеймін, қазір өзімнің шкафымнан көремін ғой. Ал маған бәрібір, қайсы киімді кисем де. Енді мектеп форманы кию керек қой, қызым. Той, мейлі, қазір бәрі үйге киетін киіп жатыр. Ол бірінші сабақ дене шығар. Қой, тамағымызды ішіп алайық. Мхм. Так, қыздарым, сабақтарыңды 5-ке оқыңдар, жай ма? Мектептен келген соң, анашым, мен 5 алдым, 4, 5 алдым деп айтып келіңдер, жай ма? Жарайды. Жарайды. Қызым, сен мына киімің дұрыс емес қой. Той, қойшы, анашым, мен осыны киемін. Ой, жарайды, кие берсін. Жарайды. Так, анашым, мен кеттім. Мхм. Жүр. Той, сен де бір анашымды ренжіте бердің ғой. Өзі ғой, анашым. Өйтіп анашыңды жамандама. Ой, иә. Достар, осымен екінші серия аяқталды. Ал қош болыңыздар.